не істеу керек ол үшін, алдын алу үшін, бұл неге қыз балалар ерте осындай жыныстық қатынасқа түсіп, ағзасына, өзінің денсаулығына немқұрайлық қара жауапкершілік жоқтығынан ғой, немесе әлде бұны білмеуістіктен ба, әлде мынау сауаттылығының төмендігінен ба, неден деп ойлайсыз өзіңіз? Бұл да бізде мәселе, белгілі бір мәселелер біздің еліміздегі, бұл бар. Жаңағы негізінен репродуктив кезең, репродуктив денсаулық деп жатамыз ғой, бұл енді жаңағы әйел адамның бала туу қабілеті бар кездегі жас айырмашылық, жасын айтады. Негізгі... Кешіңіз, неше жастан басталады? Енді, ғылыми тұрғыда бұл есептелінеді 15 жастан 49 жасқа шекім. Яғни бұл бала туу қабілеті бар деген сөз. Организм... Репродуктивті кезең, бала туу қабілеті бар. Бірақ та енді бұл бала туу қабілетін бар екен деп, 15 жастан бастап бала көтеру деген жағдай болмайды. Негізгі ең қолайлы кезең, ең қолайлы жас келіншектер үшін, жас қыздар үшін бала туу жасы ол 20 мен 35-тің арасы.